Беттің пішініне байланысты мінезді анықтау. Сопақша бет саясаткерлер мен үкімет билігіне ие адамдарда жиі кездеседі. Ол сонымен бірге адамның ақсүйек тұқымынан шыққандығын да көрсетеді. Беттің симметриялы емес пішінде болуы көбінесе маңдайы биік, зерделі жандарға және ерік жігері әлсіз өнер адамдарына тән. Беттің мұндай типі негізінен тым шамшыл емес, әйелдер арасында көп ұшырасады. Сопақ бет ол адамның жалпы шамшылдықтан жұрдай екендігін танытады. Алайда ол биік жақ, өткір көзді болса, онда ол күшті, тіпті қиын қыстау шақта өте қауіпті жан. Дөңгелек жүзділік, мейірбандықтың, ақ жарқын, ашықтықтың белгісі. Ондай адам жайлы тұрмыс үшін жанын салады. Ол маңаймен тіл тапқыш, қарапайым, турашыл еңбекқор, айналасына жайлы, оларға қолайлы жағдай жасай алатын адам. Ат жақтылық Ақсүйектегі басым адамға тән, олардың іскер ұйымдастырушы, мықты басшы шығады. Оның жұртты бастауға икемі бар, зиялы іскерлік қабілеті мол, қажыр қайраты мен ерек жігері де басына жеткілікті. Үш бұрышты бет пішін. Бұл жоғары интеллекттен, зиялылықтан хабар береді. Мұндай адам сергек те сезімтал, араларында қулыққа, айлакерлікке бейімдері де бар. Төрт бұрышты бет пішін. Бұл күресе білетін, бірақ өте шабан ойлайтын, бір бетке және тік бақай адамға тән. Мұндай кескін әйелдерге бітсе, онда оның диктаторлық қабілеті бар, және отбасында билік жасауға икемділеу болғаны. Томпақ бет. Қырынан қарағанда томпақ бет кісі қалжыңға бейім, ақжарқын келеді. Комментарияға сіздің бет пішініңіз осы 8 түрдің қайсына келетінін жаза кетіңіз.